Мен Мұрат Ибрагимұлы. 1986 жылы Алматы қаласына дүниеге келгенмін. Естуімше, 7 айлық кезімде анам мен әкем қудалауға түсіп, апамның қолына апарып тастаған. Мен сол апамның қолында өсіп, тәлім тәрбие алдым. Мектепті бітіріп, 2003 жылы қазуға оқуға түстім. Мен Алматыға келгенде алып шахар өркендеп өсіп, күннен күнге дамып келетін. Табиғатының өзі бір керемет еді. Алатаудың бауырайында жатқан аққар шаһарға шаттық сыйлап тұрғандай көрінетін. Есімде, Алматыға келген адамдардың барлығы Медеу мен Шымбұлақтың табиғатын тамсана айтатын. Достарым, Алматы көктөбеден алақандай көрінеді деп қалжыңдап жүретін. Мен Алматыға келген соң атаммен бірге тұрдым. Кезімде көп ойланатынмын. Анам мені неге бала кезімде ауылға апарып тастады деп. Осы сансыз сауалдарға алып шаһарға келген соң жауап іздей бастадым. Ойымда жүрген сұрақтарды ата-анамнан сұрай бастадым. Сонда анамның айтқаны: 1986 жылы 17 желтоқсанда студенттермен бірге әкем екеуі алаңға шыққан екен. Сәл аялдап, тағзым етпей бұл алаңнан өтпеңдер. Желтоқсанда ызғырықтан тітіркеніп көкпен бел. Бұл жер қалқан, асқақ рух жарылысы өткен жер. Қайта оянған ұлт намысы қызыл қанға бүккен жер. Ертесейген ару қызды шаштан сүйреп тепкен жер. Жатты мұнда естен танып күзге айналған көктемдер. Алаң шетін қоршап тұрған шыршаларға ала көк, жас бүлдіршін сезіміңді жанар етіп қарап өт. Жас бүлдіршін мұз құрсанған шыршаларға қарап өт. Заманыңның жеңісі мен жеңілісін санап өт. Ұлттың бағы жанар мекен, хас тұлпары нары жоқ. Ал біреулер намысы жоқ, жігер қауқар қары жоқ. Кемсітпекші желтоқсанның жалаң аяқтары деп. Жоқ, кешегі сын сағатта көкірегінде жанып от, тұрған солар аяз сорған қызыл беттің ары боп, дәуірінің тауығына шашылмаған тары боп. Тірліктегі әрісіннің жаңғырығы болады. Бұл табиғи жасырын заң өзгеріссіз қалады. Сол заңға сай сені бақыт не сор іздеп табады. Дүниені дүр сілкінткен жас толқынның саналы данқын ешкім, ешкім бүркей алмас. Оны да еске салады желтоқсанның бас алаңы, қайсар рух алаңы.